Барлықтарыңызға сәлем. Мен бүгін красный бархат тортын әзірлеймін. Ол үшін бізге керекті заттар мына экранда тұр. Ең алдымен 3 жұмыртқамызды ашып, оны араластырамыз. Кейін оған 300 мг майымызды, кішкене тұзымызды, 300 г қантымызды қосамыз және бір ас қасық ас содасын қосып, барлығын араластырамыз. Қоюланғанша араластыра береміз. Айранымды дайын массаға қоспас бұрын мен оған краситель қосамын. Краситель қосып араластырып, өзіме керек цвет шыққанша қоса беремін. Дайын цвет міне шықты, маған осы түс болады. Осыны дайын массаға қосып, барлығын бірге жақсылап араластырамын. Барлығын жақсылап араластырып болғаннан кейін 2 шай қасық разрыхитель қосамын. Ол біздің тортымыздың көтерілуіне көмектеседі. Жақсылап разрыхительден кейін ұн қосамын. Ұнды мен нагло жасаймын. Біртіндеп қосып, оны араластырамын. Және массасы қатты қою қамыр сияқты болмау керек, және сұйық су сияқты болмау керек. Біркелкі видеода көрсетілген қалай екені, дәл сондай концентратта болу керек. Осындай қоюлықта дайын болған массамызды 2-ге бөліп пісіреміз. Ең алдымен табаға салмас бұрын майды біркелкі етіп жағып шығамыз. Себебі ол біздің тортымыздың күйіп кетпеуіне көмектеседі және жеңіл алуына. 2-ге бөліп саламыз және 180 градуста 25-30 минуттай пісіреміз. Біркелкі жайылу үшін оны 2-3 рет екі жағынан сілкіп аламыз. Осылай. Піскенін біз тіс шұқитын таяқшамен анықтауға болады. Оны салып, егерде құрғақ болса таяқшамыз, значит ол пісті деген сөз. Осылай жан-жағынан алып, шетке қойып қоямыз, суып тұрсын. И келесі массамызды құйып, оны пісіреміз. Кремі өте тез әрі оңай дайындалады. Ол үшін бөлме температурасында тұрған сары майға қант ұнтақтарын қосып араластырамыз. Кейін оған творожный сырымызды қосып, барлығын араластырамыз. Міне дайын біздің креміміз. Осындай. Дәмін көруді ұмытпаңыздар. Ол крем тәтті болу керек обязательно. Егерде тәттілігі аз болса, үстінен қант ұнтақтарын тағы да қосса болады. Суыған корждарымызды біз өзіміздің ыдысымызға сиятындай етіп кесіп аламыз және бетінен сәл аламыз, чтобы ол түп-түзу болу үшін, тортымыз құламау үшін.
осылай қалған корждарды қолымызбен майдалап шығамыз. Майда болғанша кейін оны біз торттың бетіне себетін боламыз. Тортымызды әзірлемес бұрын астына сәл крем жағамыз, сонда сырғып кетпейді орнынан. Тортымызды қоямыз, үстіне кремімізді жағып араластырамыз. Барлығы видеода көрсетілген. Егер де түсініксіз болса, комментарийға жазып кетіңіздер, мен барлықтарыңызға жауап беремін. Дайын болған тортымызды міндетті түрде холодильникке салуымыз керек. Кем дегенде 8-10 сағатқа. Түнге қалдырсаңыздар, одан да дәмді болып шығады, бір-біріне сіңіп кремдері. Егер де менің жасаған тортым сіздерге ұнаса, осы рецептпен жасап көрсеңіздер болады. Сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазып кетіңіздер, мен міндетті түрде сіздерге жауап қайтарамын. Ас болсын, өзіңізге сақтап алыңыз, жақындарыңызға осындай тәтті торттан дайындап беріңіз. Сау болыңыз.